Шаш түсуіне қарсы тиімді үй жағдайындағы әдіс. Сізге қажет болады: 1 ампула 6 дәрумені, 1 ампула 12 дәрумені, 1 кіріс дәрумені пакеттерде сатылады, 2 ас қасық кастор немесе қалақай майы, 2 ас қасық бал, су моншасында жылытыңыз, 2 ас қасық кез келген шашқа арналған бальзам. Барлығын жақсылап араластырамыз. Шашты жуардан 1 сағат бұрын алдымен тамырына, содан кейін бүкіл ұзындығына жағып шығамыз. Басына қалпақ киіп, сүлгімен орап, сауна әсерін жасаймыз. Бұл маска оңай жуылады, өйткені құрамында бальзам бар. Каналға жазылуды ұмытпаңыз. Сіз менің каналыма жазылсаңыз, өкінбейсіз. Тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыз. Сізді қызықтырып жүрген сұрақтар болса, комментарияға жазып кетіңіз. Мен сізге міндетті түрде жауап беретін боламын.